Өскемендегі облыстық аурухана науқастарды тамақтандырудың жаңа тәсіліне көшті. Енді ауруханада жатқан адамдар бұрынғыдай арнайы асханаға бармайды. Ас ауқатты медицина мамандары палатаға өздері әкеп береді. Ол үшін әрбір науқастың тамағы терма қорапқа салынады. Ең бастысы түрлі диагнозбен жатқан сырқаттар тамақтану кезінде бұрынғыдай аралас құралас болмайды. Яғни санитарлық гигиена қатаң сақталады. Әзірше жаңа әдісті облыстық аурухананың кардиологиялық бөлімі қолға алды. Егер оң нәтиже беріп жатса, бұл жоба аймақтағы басқа ауруханаларға да енгізілмек.